Сәлем достар, сіздер Агро каналындасыздар. Бүгінгі видеомда мен сіздерге сиыр бордақылау туралы айтатын боламын. Сиыр бордақылау туралы құпиялар, бордақы кезінде сатып алсаңыздар қандай сиырларды алған дұрыс, қанша жасар сиырларды бордақылаған тиімді, соның бәрін көрсететін боламын. Бізде мына жерде екі құнажын сиыр бордақыланып жатыр. Сиыр бордақылаған кезде сиырды қалай бірінші суалту керек, соның бәрін айтатын боламын. Достар, видео басталмас бұрын каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Сіздер бордақымен айналысасыз ба, қанша жыл болды, соның бәрін жаза кетсеңіздер болады. Комментарийде қызық әңгімелесетін боламыз. Мына екі сиырымыз құнажын сиырлар бордақыда тұр. Бұлардың бордақыланып жатқанына 7 күн болды. Мына сиырға 11 күн болған. Жаңа байқасаңыздар 7 күндік сиырмен мына 7 күн болды бордақыланғанына, кішкене уже әлі жүні де көтерілмеген, арықтау. Ал мына сиырымызға 11 күн болған, жүні жылтырап керемет болып келе жатыр. Бұл сиырларды біз бір ай бойы шет-шетінен ақырындап сауып, қысыр қылдық, неттік, суалттық сиырларды. Бұлар қысыр сиырлар, тайыншалары кішкентай, әлі 6 айлық тайыншалар десе де болады. Сол себепті келесі жыл тумайды. Ол сиырды бір жыл босқа асырағанша, ол сиырды мысалы сойып сатып болсын, оборотқа жіберсе болады. Орнына басқа туатын сиыр алып. Сол себепті мына екі сиырымызды бордақылайын деп отырмыз. Бордақыланып жатыр. Мына сиырға келсек, мысалы бұл сиыр жегіш сиыр болып келеді. Өзі чустри сиырлар тамақ сау сиыр болып келеді. Бұлар қысыр сиыр, сол себепті етті тез жинайды, масты жинайды. Ал кейбір адамдар кәрі сиыр деп буаз сиырды да бордақылай береді. Ол дұрыс емес деп ойлаймын, себебі ол бір жағынан бұзауына обал, екіншіден сиырға да обал. Бұл буаз сиыр сойып саған. Ал үшіншіден келсек, ол мал қарайтын адамның өзіне де обал, себебі ана буаз сиыр бордақылаған кезде ол семіріп қоймайды. Себебі буаз сиыр әрдайым тағамды жалғыз өзі жемейді, оның ішіндегі бұзауы да жейді, қоректенеді онымен. Сол себепті сіз екі есе шығынға батасыз. Біріншіден буаз сиырдың бұзауынан айырылып, екіншіден бордақы кезінде тиімсіз бордақылап. Ол сиыр да семірмей қояды, буаз сиыр ішіндегі бұзауы да майдан қысылып, кішкентай болып туылады, туылса да. Сол себепті тек қана қысыр сиырды бордақылауға кеңес беремін. Сосын бордақылаған кезде тым кәрі емес, тым қатты жас емес сиырды бордақылау керек ортасындағы. Себебі тым жас сиыр, ол сүйегі кішкентай болады. Ол ертең сатсаңыз да арзанға өтеді, мысалы сүйегі сиырдың салмақ тартпайды. Ал тым кәрі сиырдың аузында көбісін тісі жоқ болады, дұрыс көтерілмейді, арық болып келеді. Сол себепті сиырдың 5 жасардан 7 жасқа дейінгілерді бордақылаған керемет деп ойлаймын. 4 жасар дөне жүннен бастап 7 жасқа дейін. Ары қарай сиыр кәртие бастайды. 7 жастан асқан сиырдан құтылу керек деп ойлаймын, себебі ол сиыр көп проблема тудыртады. Туған кезде де бұзауы әлсіз болып туады кәрі сиырдың. Мысалы мына жас сиырлар шөпті жақсы жейді, тістері бар өйткені. Ал сіздің сиырыңыз кәрі болса, мысалы оған дұрыс шөп жемейді, сағырлап жемейді, оған сіз екі есе шығынға батасыз. Ал шөбіне келетін болсақ, бұларға біз жаңадан бордақыны бастағаннан кейін мынандай қамыс аралас, мынандай обычный саздың шөбін беріп жатырмыз. Міне бағаран шөбін үстіндегі саздың шөбін жеп жатыр. Суғармалы алқаптың шөбін жеп жатыр, бір сөзбен айтқанда екеуі де. Бұл сиырларда бұқалар секілді 2 уақыт жем жейді, бірақ бұқаларға алдыңғы видеода айтқанымыздай, олар 2 килограммнан жесе, бұлар күніне 1 килограмм жемден жейді 2 уақыт. Сонда бұқалар күніне шығынмен 4 килограмм жем жейді, ал сиырлар 2 килограммнан жейді. Таңертеңнен 1 килограмм, кешкісін 1 килограмм. Бұларда осы жерде жатпайды, түнімен қораға кіргіземіз, жылы қораға. Себебі қазір қараша айы суық кез, астына сыз өткен мал бордақыланбастан бұрын бірінші очередь ауру болып қалуы мүмкін, өкпесі кетіп. Сол себепті жылы жерге қоямыз кешкісін.
Жемді бұларға жем асқазанына сіңу үшін жемді сулап береміз. Жеміміз ұсақ тартылу керек, әйбат болып. Соны сулап бір уақыттан беріп отырамыз. Жемді ыстық суға суласаңыздар, жем бөгіп көп мөлшерде болып жақсы сіңеді, асқазанына құйрығынан түсіп қалмайды. Ол сіздерге плюс болып келеді. Бақылау кезінде сіздерге ең бірінші осы дробилка алуға кеңес беремін. Менің өзімде дробилка жоқ. Сол себепті мынандай сағыр шығып жатады бордақтан кейін. Бірақ бұл шөпті сіздерге тастауға кеңес бермеймін. Мен шөпті маяның ар жағына, шөп жиналған маяның ар жағына жинай беремін. Қыста қой болсын, бордақламайтын обычный малдарға бере береміз. Оны олар сақырлап жеп қояды күн суықта, жылқыға. Ал мына бордақлаған мал тағам талғайтын болады. Сіздерде жоңышқамен басында бордақламасаңыздар, бірінші күннен жоңышқа бермеуге кеңес беремін. Себебі бірінші күннен жоңышқа жейтін мал ол күнде жоңышқа жегісі келіп, басқа шөпті жемейді, сағырлапты. Сол себепті бірінші қарапайым шөптен бастауға кеңес беремін. Одан кейін ары қарай жоңышқа болсын, басқа да жақсы шөптермен, авиоспен, бәрімен бордақлай берсеңіздер болады. Содан кейін тағы да бір айта кететін жағдай, көбінесе комментарийде адамдар сұрап жатады, арпамен бордақлаған дұрыс па, кукурузбен дұрыс па, или бидаймен дұрыс па дейді. Мен ойымша ең дұрысы бидай деп ойлаймын. Себебі бидай деген ол таза нан. Кукурузный мука дейді, ол диетический тамақтарда болғандықтан ол сіздің малыңызға аса бір керемет салмақ береді деп ойламаймын. Сол себепті таза бидаймен бордақлаған дұрыс. Бидайды тартқызған кезде ұн секілді ұсақ қып тартқыздыңыздар. Содан сөйтіп бордақлай берсеңіздер болады. Бұл бұқалардың бір бұқаның 11-ші күн, кешіріңіздер, бір сиырымыздың 11-ші күнгі бордақысы, ал мына құнажынымыздың бұл 7-ші күндегі бордақысы. Екеуі бордақысы әртүрлі болғанымен, екеуі де сойылатын мерзімге келгенде екеуінде состояниясы бірдей болып тұрады. Себебі бір мал екінші малды мысалы аппетиті жағынан мықты болса, қуып жетіп алуы мүмкін. Және де қыс жақын келатқандықтан сіздерге кеңес беремін. Малдарыңызды семіз қып ұстаңыздар. Оның себебі мысалы қысқа мал кірген кезде семіз болып көрсе, қыста сіз оларға көп шөп беріп шығындалмайсыз. Ал көтерем болып кірген малды қыстай күту керек, жем беріп. Ол етін бір түсіріп алса, оны қайтадан көтеру керек, оған артық шығын кетеді. Сол себепті қысқа кірер кезде, осы кезде малдарыңызға жем беріп, семіз қып ұстауға тырысыңыздар. Ол сіздерге агро каналының атынан кеңес болып табылады. Достар, осындай кеңестерді алып отыру үшін каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Каналды қолдайық. Келесі видеода жылқы бордақлаудың құпиясы, соғым уақытында көп адамдар мал таңдаған кезде қандай семіз малды қалай таңдау керек, сол туралы болады. Келесі видеода кездескенше.